this window, everything seems new. The world's not changing, it's just my view. Spent so much time looking for what I thought was right for me, but it's only when I gave up that I got what I really need. And I know it's true. You're the everything I was missing. Perfect part of me that I really need. All I've known is new because I found you. Anticipation is something new when you never had someone to look forward to. I thought I knew who I was and who I wanted to be, but my mind just kept wandering, waiting to let me see. And I know it's true. And I know it's true. You're the everything I was missing. The perfect part of me that I really need. Екі баламыз бақытты болсын. Заңды некелерін құттықтаймыз бүгін. Мәртебелері биік, мерейі үстем болсын. Бақытты болсын. Құрметті інім менің Айбар, құрметті келін Аймерек, сіздерді бүгін заңды некеңіз құтты болсын деп құттықтаймын. Алла бұйыртса сіздердің екі жас бақытты болып, немерелі шөберелі болып, біз осы бақытқа бәріміз қуанып жүгірейік. Талғат пен Динараның келіні құтты болсын, балалардың тойы құтты болсын, жекжаттар құтты болсын, мың жылдық болсын, осыны тойға ұласа берсін. Екі жас бақытты болсын, бәріміз де осы екі жасқа қарап бізде бақытты болайық. Аллайым Алла осы күнге жеткізгенге мында бір шүкір, тәуба. Осы бүгінгі мерекелерің құтты болсын. Аллайым Алла сіздерге бақ берсін, ұзағынан сүйіндірсін, ғұмырларыңды ұзақ жасасын, биік шыңдардан көре берейік. Құрметті құдалар, тойларың құтты болсын, екі жас бақытты болсын. Айбарчик балапан өзінің таңдаған құсы бақытты болсын, екі жас деген үлкен дәрежеге жетсін, екі жақта бірге болсын, әке-шешесін қуантып жүре берсін, келесі жылға немере әкелсін. Той құтты болсын. Мен де сол жақсы қуанышқа қосыламын. Екі жасты өмірі ұзақ болсын, құдалық мыңшылық болсын, аспанымыз ашық болсын, көргеніміз той болсын, жегеніміз қой болсын. Бәріміз аман есен болып, күліп, ойнап жүре берелік. Бүгін енді досым Айбардың бақ құсы қонған күні бүгін. Нақтырақ айтқанда Аймеректің екеуін бірге болу, қосылу, сол екеуін айтар тілегім енді бақытты болсын. Қуаныш күндер көп бола берсін. Өмір атты кеменің ұзақты және бақыт жолаушы болсын. Екі бастары үш бастары төрт, сөйтіп ұлғая берсін. Енді күнделікті күндері қуанышпен шаттыққа толы болсын. Айтарым тек мен олар үшін қуаныштымын. Бүкіл өмірдегі жақсылық тілеймін бәріне. Екі жаққа бірдей қарасын, басса ата-аналар бақытты болсын екеуіне қарап. Сол айтарым, досым құтты болсын Айбар, бақытты болыңдар. Біз енді Аймерек екеуміз танысуымыз сол боулингта басталды. Мен әпкем мен оның әпкесі сөйтіп екеуміз таныстырып, сөйтіп содан араласа бастадық. Қызық оқиғалар енді соның ішінде сол боулинг ойнап атқан кезде сол қызарып, шарлар екі жаққа ұшып атқан кездер болды. Енді осы бас қосып атырық, енді жанұя құрып атырық. Енді осы жанұямыз мәңгілік деп
есептеймін, енді мәңгілік болуға тырысамыз. Енді екі басымыз үш бас болып, ары қарай футбольный команда болады деген үміттемін енді. Қаларсың мәңгілікке жүрегімде, жалғыз сен сүйгенімде, тілегімде. Салайық ғашықтар әнін, кел біз екеуміз айлы күнде. Жан, сезімді байлап алар сен дегенде, кемеліп жүргендеймін мен желгенде. Жастарды қарсы алыңыздар. Қош келдіңіздер, құрметті қалыңдық пен кеужігіт. Қазақстан Республикасының азаматтары Айбар, Аймерек неке қию рәсімін ашық деп жариялаймын. Құрметті қалыңдық пен кеужігіт, бүгін сіздердің өмірлеріңіздегі аса қуанышты, аса мерекелі күн. Бүгін сіздер еліміз үшін, Қазақстан егеменді республикамыз үшін адал да игілікті одақ құрасыздар. Сіздер бүгін тек өздеріңіздің алдарыңызда ғана емес, сондай-ақ сіздердің қуаныштарыңызға келіп отырған туған туысқандарыңыз, жора жолдастарыңыз, ата-аналарыңыздың алдында үлкен жауапкершілік аласыздар. Сондықтан да осындай жауапты шешім алдында сіздерге бірнеше сұрақ қоюға рұқсат етіңіздер. Сіздер бүгін адал да игілікті одақ құрамыз деп келген екенсіздер. Осы күнге дейін шешімдеріңіз өзгерді ме жоқ па?
Siz қалыңдық, siz кешірек. Сіздер қуанышта да, қайғыда да, шаттықта да, жайшылықта да бірге болып, бір-бірлеріңізге көмектесуге даярсыздар ма? Сіз кешірек, siz қалыңдық. Өзара келісімдеріңіз бойынша сіздерді неке кітабына қол қоюға шақырамын. Келіңіздер. Бүгін сіздердің некелеріңіз қиылды. Бүгіннен бастап сіздерді ері мен зайыбы деп жариялаймыз. Неке қияр жүзікті тек сәттілікке тақпайды. Неке қияр жүзікті қос жүрек мәңгі сақтайды деп, мына неке жүзіктерді алмастыруларыңызды сұраймыз. Келіңіздер. Сіздердің өмірлеріңіздегі аса қуанышты, аса мерекелі күн болды. Бүгіннен бастап, осы сәттен бастап, өмірдің ақ жауымен бірге қол ұстасып жүресіздер. Өмірлеріңіздің бақытты, баянды болуы тек қана өздеріңізге байланысты. Әрқашанда естеріңізге сақтаңыздар. Қандай қиыншылық болса да, махаббат төзімге көмектеседі. Мейірімді, сыйлы және болыңыздар. Перзент сүйіп, өсіп өнген қара шаңырақ болыңыздар. Ал сіз қалыңдық, болашақта ана болыңыз. Болашақ ұрпақтарыңызды бағу міндеттекеніңізді ұмытпаңыз. Ал сіз кешігір, болашақта отау иесі шаңырақ бас болғаныңызды ұмытпаңыз. Таңдап алған жарыңызды ең адал, ең сүйікті досыңыз ретінде аялап сыйлаңыз. Құрметті ата-аналар, мұнау киелі Абатауды жастардың құрғаны шаңырақтары биік, керегелері кең, іші толған бақыт болсын деген тілекпен сіздерді ортаға тапсыруға шақырамын. Келіңіздер.
Құрметті қалыңдық пен кеу жігіт, мынау құттықтау кітапшасын сіздердің бақытты сәттеріңіз мәңгілікке есте қалсын деп РКМС сарайында тапсыруға рұқсат етіңіздер. Құрметті қонақтар, тойларыңыз құтты болсын, той тойласа берсін. Келіңіздер, жас жұбайларды құттықтап қойыңыздар. Алла мынау күндеріңді, осы бақытты күндеріңді Алла ұзағынан сендерсін, бақытты болыңдар. Сендердің тек қана жақсылықтарын көрейік. Мына тілектес болып жүрген жігіттердің, қыздардың барлығы бақытты отбасы болсын сендер сияқты. Сендер де осылардың қуаныштарында атсалысыңдар. Мынау жолдастар бұдан да көбейе берсін. Сендерге тек қана жақсылық тілейміз жазып. Құтты болсын заңды некелерің, бақытты болыңыздар. Дейміз, мәртебелерің биік, мерекелерің үстем болып жүре берсін. Жолдастарыңыз. Жақындарым енді осындай мерекелердің үлкен мереке құтты болсын, заң некелерінен. Ең бастысы сіздерден денсаулық, бақ ала берсін сіздерге. Мерекелерінде үстем деп жатыр, мінекей. Ең бастысы биік шыңдардан көре берейік. Осы жолдастардың алдыңғы да қадірлі, сыйлы болып күліп ойнап жүре беріңіздер. Айбар тосын, тойың құтты болсын, бақытты бол. Аймерек дейтін әтемі өте жақсы қыз, қосылғанын мен бақыттымын өзім. Мыңнан бір ғой. Мың жігіттің арманы, бір қыздың, бір жігіттің жан-жағы. Шын жігіттен тек бақыт деймін сендерге. Қуанышты күндер көп болғай. Осындай жүздерің әдемі көргенде қуаныш әкеле берсін бізге де, ата-аналарға да. Бастысы екі ата-ананың бірдей көріңдер, екі жаққа. Ата-аналар бақытты болсын, тойларыңыз құтты болсын, құстарыңыз құтты болсын. Сол бастысы досым Айбар, жан бауырым, бақытты бол, Аймерек, жаным сол. Айбар, Аймерек, мына шаңырақ бүгін заңды некелері құтты болсын. Зор денсаулық, ұзақ өмір тілейміз. Мына шаңырақтарың әрдайым биік болып тұрсын. Өмірде әке-шешелерін сыйлаңдар, үлкендерді сыйлаңдар, құрметтеңдер. Мына сендер деп келген, соны жора жолдастарың бәрі аман болсын. Оларға да жұғысты болсын, оларда да той болсын, олар да құсын қондырсын. Осы екеуің солардың арасында үлгі болып жүріңдер, сыйлап жүріңдер бір-біріңе ілтипат көрсетіп. Енді орысша айтады ғой, желаю любовь, ой, совет да любовь, чтобы было в семье. А вот советская любовь, да? Поздравляю вас с законным браком. Желаю, чтобы в вашей жизни всегда было счастье, любовь, взаимопонимание, благополучие. Родителям только, чтобы вы приносили только радости. Всего хорошего, всем счастья. Спасибо. Айбар, Аймерек, заңды некелеріңіз құтты болсын. Ата-аналармен қадірлеп қасиеттеңдер, жақсы келін мен жақсы бала болыңдар, үлкен семья болып,
үлкен семья болып, алла берсе осы келген қадірлеп қасиеттен келген достарым, туғандарым, келбеттарым, мынау Америк жақтан, Айбар жақтан бәрі бақытты бол. Сіздердің только жақсылықтарыңыз тағы тойға келсін. Бақытты болыңдар, жандарың сол. Бақытты болыңдар, құрмет ешқашан кешіп көрмеңдер, баға туған көп болсын. Құрметті тойға келген көп қауым, бүгін үлкен қуаныш. Менің қайным Талғат пен Динараның баласы үйленіп жатыр. Сондықтан сол екі жасқа мен тек бақыт тілеймін, қуаныш тілеймін. Өмір жастары ұзақ болсын, оқуларын ойда деп бітсін. Екі жаққа да мейірімді келін, сүйкімді келін болсын, жақсы күйеу бала болсын. Ұзақ өмір сүрсін. Айбар, Аймерек, бүгінгі заңды некелерімен құттықтаймыз. Шын жүректен сендерге Аллам бақыт берсін. Алланың назарында, бақыттың базарында болуларыңды тілеймін. Айбар, Аймерек, сендерді бүгінгі заңды некелерімен шын жүректен құттықтаймын. Сендерге өмірдегі бар жақсылықты тілеймін. Әрқашанда Алла жар болсын сендерге. Шаңырақтарың шайқалмай, керекелерің кең болсын. Үбірлі, шүбірлі болып, елге үлгі тұтар отбасы болыңдар. Айбар, Аймерек, бүгінгі сендердің қуанышты күндерімен құттықтаймын. Сендерге зор денсаулық тілеймін, ұзақ өмір. Бақытты болыңдар, еш бір-бірлерінің қасында, бір жастықта қартайып, бақытты өмір сүріңдер. Аспандарын ашық болып, балалы шағал болып жүре беріңдер. Аймерек, Айбар, сендерге шын жүректен барлық жақсылықтарды тілеймін. Екеуің мәңгі бірге болып, бірге қартайып, бақытты өмір сүріңдер, бала шағаларың көп болсын. Тек жақсылықтар тілеймін. Бүгін құрмет достар, міне Айбардың тойы, Айбар мен Аймеректің және тойына достарының бір ауыз тілегі. Тоқтар, Айбарға не тілейсің? Айбар, Аймерек, тойлары құтты болсын. Осы барша мұсылман біздерге, бәрімізге жұмысты болсын, бақытты болсын, өмірде ұзақ жасасын. Әрине дұрыс, енді айтып атқандарыңыз типичный достар бәрі. Тойда да айтылады, күнде де айтылады. Енді бір ерекше өзіңіз жүректен бір қандай тілек тілейсіз? Енді қанша дегенмен мен білем, сіздерді 10 жыл бірге дос болдыңыздар бала кезден. Мен бала кездегі достан тілеймін. Бақытты болсын шыққан. Сонымен келесі. Очетті. Әзірет Айбарға бір-екі ауыз қысқаша тілеймін. Айбар бауырым, тойың құтты болсын, әрқашан бақытты бол. Құрған жұптарың әрқашанда мейірімді, сыпайы болып,
жалғаса берсін. Саламатсыздар ма? Айбарға қысқаша тілектеріңіз. Айбар бауырым. Маған қарап емес, Айбар ан жақта. Тойың құтты болсын. Осы не істеп жатқан шаңырақтарың биік болсын. Үлкен биік шыңдардан көріне бер. Осы достығымыз ажырамай өсіп, сыйласып жүре берейік всегда. Өмірдегі барлық жақсылық тілеймін. Аймерекелерің тек қана бақытты болыңдар. Ай, бәрекелді. Заңды некелеріңіз құтты болсын. Қазақ халқым айтады ғой, үйлену оңай, үй болу қиын дейді. Сол үшін сол сөзді бір-бірлеріңізге татулық тілеймін. Әрқашан бір-бірлеріңізді түсініп, бақытты ғұмыр кешіңіздер. Ой, рахмет сіздерге. Ал енді бұлай жүретін болсақ, мына жаққа бұрылатын болсақ, міне Айбардың досы Ілес, ыстық тілегіңіз. Менің ыстық тілегім ба? Дубленка. Айбар бауырым Аймерек, бүгінгі заң некелерімен шаңырақтарың биік, керегелерің кең болсын. Үй болу оңай, үйлену оңай, үй болу қиын. Үй болу үшін ең бастысы сезім керек, сосын төзім керек. Бір-бірінің жамандықтарыңды жасырып, жақсылықтарыңды асырып, туған туысқандардың алдарында абыройлы болып жүре беріңдер. Шын жүректен Ілес. Міне Ернар мен Нұрмұхамед тағы өздерінің ыстық тілектерін айтамыз дейді. Енді Айбар бауырыма не тілеймін, барлық жақсылық тілеймін. Осы Аймерек екеуін қосқан жұптары жазылмасын, шаңырақтары кең, керегейлер тең болып, бір ай, бір күн болса, арттарынан жұлдыздар ере берсін деген бе. Барлық жақсылық тілеймін енді. Ернар өзін жалғастырып жүреді. Ал енді Айбар бауырымыздың тойы құтты болсын. Осы үлкен қуаныш, ақ түйен қарны жарылып жатыр. Енді осы Айбар бауырымыздың тойын сонша күттік. Аймерек екеуінің жұптары жазылмай, аман есен болып, міне бір жылдан кейін екі достары үш бас болсын. Тілейтіміз сол достардың атынан. Ал енді мұнда өзінің группалас балалары бар екен, соларға тос берейік. Ал Айбар болашқан тойы құтты болсын, Аймерек екеуінің ешқашанда жұптар жазылмасын. Өмірде бірге бақытты болыңдар. Өмірлерде қызық қатты болсын, немере шөбере көріңдер. Әке-шешеңе тек қана қуаныштар әкеліңіздер. Айбар, той құтты болсын.